Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Мен Амбар. Кыскасы бүгүнкү видеомузда, короче, мындай кылып бюджет түшүргөнгө бола мекен деп силерге көрсөтүм келди. Мындай бюджет түшүргөн жаксыма, я алдыңкыдай бюджет түшүргөн жаксыма деп айткым келди. Сол үчүн достор, менин каналыма тиркелип коюңуздар, себеби мени 1000 подписчик жетүү керек, 24 кишиим аз гана кулдур калды. Көп сүйлөмөйт достор, биздер катында кийип алдым. Kibi aldığımda değer ölçüge hareket kıldım. Sebebi bunda jer bittiğe adamların zatları kalıptı bulan için değer ölçüstüm de men empiyatçıda tavuk aldım. Sütüm de sırlığı sandıqtı birinci level'den ikinci level'a kütür koydum. Sütüp git baratsam alman emperor çıktı. Emperor'ta aldım da değer ol alğa 18'de al aldım. İyi jügür baratkan kezde aldımdan adam çıkmadan için değer ol men empiyatçıda uzgertip aldım. Sütüm de magazin bitki şaldım sebep üçüncü deyik adam ölüp kalan için adamı öldürgen adamı barışıga dedim de daru barsam o jaqta eşkim jok eken sütüm de izledim de otlardı alıp jäne izley berdim mına jerde oturup men aptechkaga jeyin desem özümnün janıma tolıp turgan eken sütüp izley bastasam özümüm ölüp kalmak için aptechkalar jinap jürdim sütüp magazinge barında joramdı kutkarıp jiberdim. Solay şaup ketip baratıp jatkan jerimde alımdan adam çıkıp kaldı. Bunu sezbey ketip baratkan jerimde meni ata jaktadı. Sütüm de artına jasırınıp durup ata jasırgan kezde ol istegenge koyup tastadı. Sütüp arttan durup atayın deyip aytsam ol kaşıp ketti. Sütüp aylanıp baruğa barğım kemey jakşı bara koyayın deyip barıp edim ölüp kalayın degen edim. Bardım da kiyatkan eken sütüp atıp edim basına küçükte berip jiberdim. Küçük degen eken bilmeseñizder komentariyaga jazıp ketiñizder. Daru onu Dimitri kostu da men onu David etip tastadım. Sol kezde ikinci adam kelmesin üçin men kaçtım. Sütüp kaçıp baratkan jerimde adam öldürdüm dep kuanıp ketsem aldımdan bir adam silk etip şilipop alıp keldi dep kiyatkan eken sütüp ol at jürgen oğanan bir tastadım beretininde sütüm de David ettim de bardım stenkasın mağam berdi. O ikinci adamdı öldürdüm dep ketkan kesimde aldımdan adam atıp çıktı onan basta beretimde berdim. Mine körseñizder boladı mine kaşıp jürüp stenke koydum. Stenke koygan jerimde atsam ölmey kaldı da sütüp öldü David etip tastadım sütüp onun otun hazetip tonadım. Sütüp tonap aldım da daru kaşar zazadım. Sütüp karasam birinci adamdan dostumdan şak çıktı. Daru jügürdüm de onu öldürüp tastamasın dep jügürdüm. Mına jerde adam atıp jatkan eken on atıp edim 45 berdim. Sütüp kuup edim kötenen ar jakka kaşıp ketipti. Onu karasam onun kolunda eş neyse jok eken. Pistik eken prosto at tastadım da şaşıma ketip öldürüp David etip tastadım sol jerde. Mine körseñizder boladı. Sütüm de daru üçüncü adamdı kutkarayın dep baratıp jatkan jerimde jäne oda şak çıktı. İyi jäne oğan jügürdüm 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 jügürdüm. Üçüncü adam kütip durar dep aittim jäne men kolumda tayım magazin bar eken go dep oylanıp kaldım da onu kutkarıp jiberdim. Sütüm de karasa astındagı adam da ölüp kaptı. Kaşan ölgenin bilmey turganda birinci adamda öldürüp tastar dep jügüre bastadım. Sütüp bagana öldürgen adamdın zatın tonap aldım desem bol jerde pistik eken bagana aytkanım rast eken. Sütüp bagana adamdı izlep jatkan kezde ol kaşıp ketkenin bildik. Sütüp ekomuz ar karay pikke kettik dep üşümüz bir jerde jüre berdik. Jüre berip jüre berip menin alvaram koşulgan eken. Alvaram edi ауырем еді атым ұмытқан екен мен сөйтіп алдымнан аптешка жоқ екенін көрдім төрт аптешка барған екен аптешка алдым сөйтсем хамимізді шақ шықты сөйтіп бара жатқан кезде алдымнан чилопок пауки деп алдымнан шығып қалды достар ки ана жерден өте алмай қалдым да өліп қалар ма деп қашсам уже маған басыма қойып тастаған екен сөйтіп мына жерде күтіп тұрсам алдымнан келе жатқан екен сөйтшегін беріп жібердім хейтшот десе хейтшот міне достар сендерге керек болса видеоға лайк басыңыздар және каналға тіркеліп отырыңыздар. Өлтірген адамды тонап алдым отын сөйтіп алды қарай жүгіріп кеттім бірінші адам бетке сөйттім да дәру мына жердегі бағана лутымды да тонап алдым. Тонап алдым да кетіп бара жатқан кезімде олар атысып жатқан екен сөйтіп барып қарасам ол жерде адам жоқ екен сөйтіп кете берейін деп бара жатсам төртіншідегі адам короче кило алады ғой короче сөйтіп ала беріңіздерші дедім да магазинге жүгіре бастадым.
magazin aç dedim de adam götürün desem hami tiri ekan süttüm de al birinci adam betke şuni aldım süytip mına jerde ketip bara jatkan kezimde moneta görüp kaldım aptişka görüp kaldım bırak simaytın ekan monetanı alayın dep atkan kezde çılбып паукей деп адам келді сүйтіп мына жаққа қашып бара жатқан жерінде ат тастайын деп бара жатқан кезде тұрған екен атайын деп отқан кезде сен қойдың маған да сүйтіп орионды шағым да бара жатсам олар анаққа кеткен екен сүйтіп анаққа кетіп бара жатқан кезде бірінші адам өлтіріп тастады сол келді сіздерге бердім дедім де дәрі оныңа отын тонап алдым сүйтіп кетіп бара жатқан жеріне чылбык паук келді деп алдынан атып шықты сүйтіп оны атып жатқан кезінде менің келімді ұрлап кетіпті сөйтіп оныңа затын короче отынын тонап жатқан кезімде дәру адам келіп қалмау үшін мен пиктің жан жағын қоршалау үшін дәру көріп шықтым адамлар жоқ па екенін сөйтіп кетіп бара жатқан жерінде аптешкама бір зат жедім де іштім де сөйтіп кете бердім сөйтіп импығырықтың үстінен атлап өтіп кеттім десем ән өтірік болады басып кеттім сөйтіп мына жаққа барып мына жерде монета болады деп қарасам бұл жерде монета алынған екен сөйтіп мына қаладан көріп кетейін мәжбүр да адам болып қалуым мүмкін дедім де дәру көрдім сөйтсем бұл жерде адам жоқ екен сөйтіп маған 200 монета қосылды рахмет саған төртіншідегі адам дедім де жүгіре бердім жүгіріп бара жатқан жерімде алдымнан квартал шықты кварталға қарап мына жерде дамир ма нұрыс па бюджесі келіп қалды осы жерге қойып жіберетін боламын қойып жіберемін дедім де магазинге жолына алдым себебі менің затымды басымды денемді тесіп тастапты сөйтіп дәрі көтеретін затты алдым да көтердім көтерген кайф еттім де сөйтіп жөне алдым сөйтіп кетіп бара жатсам бір жақта атысып жатқан екен сөйтіп мына жаққа келіп тонап жатсам уже атыс басталып жатқан екен бірінші адамды атқан екен бірақ бірінші адам менің қасымда жүрген екен адам қарасам бұл жерде адам жоқ екен сөйтіп қарасам үшіншідегі адам да бірінші адам да олардан шаг шығыпты сөйтіп үшіншідегі адамға бара жатырсам ол меткі қойды ал ол қайықты адам деп айтқан кезімде ол жоғарыда ма білмедім қай жақтан атқанын сөйттім де төртінші адам жатып қалған екен сөйтіп ол жаққа бардық та дәрі өлтіреме мен кел деп барсақ бұл жерде ешкім жоқ екен сөйтіп кіріше да емес пе деп қарасақ кіріше да жоқ екен ба көрейінші дедім де уже қарасам бір бірін құлатқан екен тәбит етеме мен келім десем анау уже ап кетті сөйтіп қарасам бұл жерде адам жоқ па екен деп қарасам қайтадан бұл жерде адам жоқ екен сөйтіп магазинге барып біз алайын деп жатқан кезімде алдымнан лут шықты лутымды тонап алдым да дәру жонеги луттан тонап кеттім һәр луттың үстін басып алып кеттім сөйтіп магазинге бардым да не алайын дедім да дәру алай жақ болдым бірақ жетпейді ма білмеймін бір затлар кеміс болды ма білмеймін алынбай қалды сөйтіп мына жаққа бара жатқан кезімде уже үшінші адам атыс па бір зат болып жатқан екен жатқан чылбык паук келді деп жатқан екен сол жақтан келдім де мынаны өлтірейін деп жатқан кезімде өліп қалайын дедім сөйтіп істен қояйын өліп қалар ма деп жатқан кезімде артымнан жай жемлеп кетті короче атаң әлеттің дедім де дәрі помогите дедім бірақ бұл жерде адамдар помогите бермейтін екен сөйтіп мына жерде бюджет ма бір зат өшіп қалған екен сөйтіп қайтып жақтым да түсе басладым юмппенен сөйтіп отыма барайын деп жатқан кезімде адамлар бір затлармен атысып жатқан екен сөйтіп жаңа адамдарды өлтірейін деп барсам бұл жерде ешкім жоқ екен сөйтіп оттым да дәру бірінші адамды жатқарып тастапты сөйтіп бардым да мынаны жәйілеп бірінші адамды құтқарып қалдым сөйтіп атып бара жатқан кезімде мына жерден өлтірейін деп қалған кезде пинг болып қалыпты мына жерден өлтіремін деп істен қойдым қосыламын деп жатқан кезде стенка бірінші стенка толды сөйтіп мына жерде өлтіремін деп жатқан кезде өліп қалдым достар сіздерге сондай видео ұнаған болса осы видеоға лайк бас каналға тіркеліп отырыңыздар сондай видеолар күнде шығып тұру үшін каналға тіркеліп колокольчикті басып қойыңыздар